Сон Ил-гук, Хан Хё-жин, Ким Сың-су, Чон Квang-нёль, О Йон-су, Хо Жун-хо және басқалары. Бақа фестивальдің есімі ел есінде қатыгездігімен қалған. Өйткені ол өзімен санаспағандарды аямады. Әсіресе Алматы қаласында әмір қатты жүрді. Мен ешкімге керек емеспін деп мұңайма. Сен Каспий банкке керексің. Тұрасыз да, жай ғана өтірік күлесіз. Маған удар өтпейді. Мысалы, мені пышақпен пышақтаса, пышақ сынып қалады. Жаңағы пистолетпен, мен танкпен атқан. Жұмыстың бәрін мен жасаймын. Қазақстанда екі адам жұмыс істейді. Бірі Тоқаев, екіншісі мен. Ешқандай не жоқ. Шыны керек қой, ешқандай не жоқ. Мысалы, өзің де өтесің, мысалы, не қылады, ешқандай не, қандай не, мысалы, не қылып жатыр, мысалы, халықтың бәрі. Тек не қылмайды, қазір былтырлары не қылатын, қазір вообще қосылмайды. Не шегесің осы сен? Мен азап шегем, Юсуф. Қандай азап? X-Style серый деген азап. Шегесің ба? Мен Данияр Дарабоз дерзкий, одинокий тигр, Найман Садр, черный тигр, черный пантера. Вообще мен бір реңдімін ғой негізі, реңді. Бір сүйкімдімін ғой ше. Жүр біздің үйге. Бүгін телевизорда қызықты концерт болады. Отырып тыңдаймыз. Рахмет, телевизор бізде де бар. Бірақ онда мен жоқпын ғой. Жамандағаным емес та, бірақ Құдай өзі кешірсін. Анау саған фиак көрсетіп отыр ғой, басай, бытырасай! Баха, ассаламу алейкум, ты чё, в течение одного месяца не мог найти одну свободную минуту для друга, позвонить, узнать, как у меня дела, как продвигаются наши дела? Ой, ой, әкең, өлгенін істеп жатыр. Ет жейсіңдер ме? Той істеп атсаң, асаба қып мені шақыр. Тойыңды жайнатам, сөйлемегендерді сайратам. Мынау кімнің бұпасы? Ал кімнің бұпасы мынау? Кейде боқтап қоямын ішкен кезде. Анау өздері нервыма тиеді да, көре алмайды енді басқалар. Мойындаймын. Әрине, осы көрермендердің арқасында осының бәрі бақыт етіп. Ол мен емес, сен де келіс. Сіздің жасыңыз? Мен жасым 80, 30-дамын. 30-дасыз. Жалғас 25-те. 30-дамын. Не болып кетті? Ауыл. دابا عرفتي كيصيفطوا لي بزاف ديك القناه. Менің шын атым Маугли. Мен Африкада өскем, маймылдардың, қасқырлардың, аюлардың арасында. Сенбесеңдер, любой маймылдан сұраңдар, бәрі таниды. Ассалаумағалейкум, ағайындар. Мен жалғыз деп ойлап жүргендер, өздерін жалғызсырап қалмаңдар. Тогда толковать ететін братандарым бар, жан жақтарында ассалаумағалейкум деп шығатындар ғой. Ладно, өмір не болып кетті? Не болып жатыр? Не болып жатыр мына жерде өзі? Мен де сені сағындым. Камераңды қайтайын, тап-таза болған. Ішің таза болмаса. Ей, камераңды қайтайын. Қайтайын. Ораза қашан келеді екен? Звондап көрмедің бе Оразаға? Ореке, қалайсыздар, амансыздар ма?